Коронавирус індетінің пандемия деп жариялануына байланысты. Отандастарымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін президент Қазақстанда төтенше жағдай жариялады. Ол наурыздың 16-сы сағат таңғы 8-де енгізілді және сәуірдің 15-сі таңғы 7-ге дейін жалғаспақ. Бұл 30 күн ішінде қоғамдық орындарда, мемлекеттік және стратегиялық маңызы бар нысандарда күзет күшейтіледі. Ірі сауда орындары ертерек жабылып, олардың жұмысына шектеу қойылды. Сондай-ақ ойын-сауық орталықтар мен театрлар, кинотеатрлар мен көрмелер және халық көп жиналатын өзгеде объектілер жұмысы тоқтайды. Тіпті той томалақтар мен Құран бағыштау сияқты отбасылық және бұқаралық шараларды өткізбеген жөн. Оған қоса ел аумағына көліктің барлық түрімен кіріп шығуға да уақытша шектеу қойылды. Халыққа үндеуінде Қасым-Жомарт Тоқаев бұқарадан бұл өзгерістерге түсіністікпен қарауды өтініп, дүрбелеңге салынбау керектігін қадап айтты. Мемлекет азаматтардың алдындағы әлеуметтік міндеттерінің бәрін орындайды, деді президент. Менің тапсырмам бойынша үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Осы шаралардың барлығы азаматтардың денсаулығы үшін жасалып отырған өте маңызды қадамдар. Мұны дұрыс түсінесіздер деп ойлаймын. Сақтанғанды Құдай сақтайды. Бұл індетпен күресуге толық мүмкіндігіміз бар екенін баса айтқым келеді. Бұл қиындықты бәріміз бір халық, бір қоғам болып, міндетті түрде еңсеріп шығамыз. Бұл уақытша дүрбелең. Осы дағдарыстан абыроймен өтуіміз керек. Осы аптада коронавирусқа қарсы қауіпсіздік шаралары өңірлік жедел әрекет ету штабының отырысында қаралды. Солтүстік Қазақстан облысында дертті жұқтыру фактісі тіркелген жоқ. Ал табыла қалған жағдайды медициналық мекемелер дайын деп есеп берді бас дәрігер. Инфекциялық ауруханаларда кереуеттер саны жеткілікті көрінеді, медикаменттер мен қорғаныс құралдарының 2 айлық қоры да бар. Ең басты міндет індетті облыс аумағына кіргізбеу. Сондықтан өлкедегі 4 шекара бекетінде тексеріс күшейтілген. Сол шекарадан өткендердің саны да 7.5 есеге қысқарыпты. Облыс халқының негізгі бөлігі Петропавлда, сондықтан вирусты жұқтыру қаупі мұнда аса жоғары. Сауда және ойын-сауық орталықтарының басым көпшілігі де шаһарда орналасқан. Олар енді жаңаша жұмыс істемек. Сауда ойын-сауық орталықтарының әкімшілігіне бәрін түсіндірдік. Бұл нысандардағы сауда дүңгіршектері жұмыс істейтін болады. Ал көңіл көтеру және ойын-сауық қызметтерін көрсететін павильондар толықтай жабылады. Мұнымен бизнес субъектілері келісіп отыр. Облыстағы ірі сауда нысандарының саны 27, ал сауда ойын-сауық орталықтарының саны 5. Олар таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін ашық болады. Киім-кешек пен тұрмыстық заттар саудалайтын базарлар таңғы 11-ден кешкі 5-ке дейін жұмыс істемек. Азық-түлік сататын дүкендер мен базарлар және супермаркеттердің жұмыс тәртібінде өзгеріс жоқ. Бірақ бұл нысандарда санитарлық және дезинфекциялық шаралар күшейтіледі. Қазақта не бітпейді, той бітпейді, бірақ коронавирусқа қатысты елдегі ахуалдың ушығуына байланысты бұқараға сол тойлардан бас тартқан жөн. 400-500 адамдық салтанаттар аса қауіпті, сондықтан билік мейрамханалар мен тойханалардың жұмыс уақытында адамдар санында шектеп отыр. Ресторанов, кафе и прочих мест общественного питания. Дәмханалар, мейрамханалар мен өзге де қоғамдық тамақтану орындарының саны облыста 338. Олар кешкі 10-ға дейін ғана жұмыс істейтін болады. Бұл орындарда бір уақытта 50 адамнан артық жиналмауы тиіс. Президент жарлығында көрсеткен бұл шектеулерді елемегендер жауапкершілікке тартылады. Құмар Ақсақалов облыстың бас санитарлық дәрігеріне бақылауды күшейтуді тапсырды. Азық-түлік пен қажетті тауарлардың бағасы да негізсіз шарықтамауы тиіс. Бұл тұрғыда да күнделікті бақылау керек. Өйтпесе ажиотажды пайдаланып қалтасын қалыңдатқысы келетін саудагерлер жоқ емес, бар. Облыс әкімі балабақшалардың жұмыс тәртібіне қатысты да тіл қатты. Егер бала ата-анасының шешімімен балабақшаға бармаса, оның орны міндетті түрде сақталады. Бұл өте маңызды. Сондай-ақ қосымша білім беру орталықтары түгелдей жұмысын тоқтатқанымен, мұндағы оқытушылардың жалақылары жүре береді. Ең қызығы, облыстық әкімдікте енді мұндай форматтағы жиналыстар болмай, жергілікті атқарушы билік қашықтықтан жұмыс істейтін болады. Құмар Ақсақалов барлық мекемелер мен ұйымдарға осындай тәртіпке көшуге кеңес берді.
Коронавирусты жоқтырған бірде-бір жерлесіміз анықталмады, бірақ бұл босаң суға себеп емес, жергілікті құқық қорғау және санитарлық қызметтер керісінше күшейтілген режимге көшті. Арнайы тест арқылы дәрігерлеріміз вирусты небәрі 4-6 сағаттың ішінде анықтай алады, десе де басты қауіпсіздік шарасы жарияланған төтенше жағдай. 15 сәуірге дейін отандастарымызға шетелге шығуға рұқсат жоқ, ал кей поездар мен электричкалар қатынауын тоқтатқанымен теміржол және автокөлік арқылы жүк тасымалы баяғы қарқында. Жұма күні қауіпті вирусты жұқтырған екі азамат Қарағандыда анықталды, ал ауру өршіп тұрған ең ірі деген екі шаһарымыз Елорда мен Алматы бейсенбіден бастап карантинде. Бұл шаралар халықтың денсаулығы мен өмірін сақтау үшін қабылданып жатыр. Бұған түсіністікпен қарау қажет. Бүгінгі күні біздің облыста жағдай тұрақты, ауруды алдын алу үшін күні-түні тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Санитарлық және дезинфекциялық шаралар күшейтілді. Ерекше маңызды және тіршілікті қамтамасыз ететін объектілер қорғауға алынды. Сондай-ақ қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін көшелерді бақылауы күшейтілді. Құмар Ақсақалов өзге өңірлерге бұлай тұрсын, ауылдан қалаға қатынауды қысқартуға шақырады. Кісі көп жерлерден де бойда аулақ ұстаған абзал, мұндай орындарының бірі халыққа қызмет көрсету орталықтары. Төтенше жағдай енгізілгеннен кейін паспорт жасатамын деп бұқара бұл орталықтарға ағылып жатыр. Шекара жабылғаннан кейін мұның қажеті қанша? Өңір жетекшісінің сөзінше, мемлекеттік қызметтерді үйде отырып алуға мүмкіндік бар қазір. Жұртшылыққа сол мүмкіндікті пайдаланған жөн. Хочу призвать наших работодателей. Жұмыс берушілерді жоғары әлеуметтік жауапкершілік танытуға шақырамын. Қазір кез келген мекеме қызметінің қашықтықтан жүргізе алады. Солай істеген жөн. Алайда еңбеккерлердің жалақысы толық көлемде сақталуы тиіс. Ал егер ұйым не кәсіпорын жұмысын тоқтатуға мәжбүр болса, басшылық қызметкерлерге минималдық айлық төлеуге міндетті. Я мұндай мәземес ахуалда кей қазақстандықтар жұмыссыз қалу мүмкін, сондықтан билік еңбекпен қамтудың жаңа жол картасын жасаған. 200 мың жұмыс орнын ашу үшін үкімет 123 миллиард теңге жұмсамақшы. Бизнесте қолдаусыз қалмай. На поддержку предпринимателей по стране будет направлено 300 миллиардов теңге. Кәсіпкерлерді қолдауға ел бойынша 300 миллиард теңге бағытталады. Қазір бізге импортты қысқартып, қажетті тауарларды өзімізде шығара бастау керек. Егер бизнес ашып, өз өндірісімді бастаймын деген жерлестеріміз болса, біз міндетті түрде көмектесеміз. Ақша жеткілікті. Жабылған ірі сауда нысандары, театрлар мен кинотеатрлар, көрмелер мен спорттық объектілер болса, бір жылға мүлік салығынан босатылады. Ал пайдадан қағылып жатқан жеке кәсіпкерлер табыс салығын төлемейтін болды. Тағы бір жеңілдік, орта бизнесті тексеру қысқартылады. Те жители, у кого есть просрочка по потребительским кредитам, тұтынушылық кредит алып, оны төлеу мерзімін 3 айдан астам уақытқа кешіктіріп алған азаматтар өсімпұл төлемейді. Бұл норманың тек банктерге ғана емес, шағын несие беретін ұйымдарға да қатысы бар. Төтенше жағдайдың салдарынан кей кәсіпорындар шығынға бататынын билік түсінеді. Сондықтан кәсіпкерлерге де 3 ай көлемінде несие төлемдерін жасамауға болады. Ал сауда ойынса орталықтарындағы фудкорттарға тағамдарды үйлер мен кеңселерге жеткізуге көшкен жөн. Аймақ басшысы Терескей жұртын алдымен жеке гигиена қағидаларын сақтауға және сабырлық танытуға шақырды. Зейнеткерлер мен қарттарға себепсіз үйден шықпауға кеңес берді. Бойынан дерттің белгілерін байқағандар болса, 14-06-ны теріп арнайы кол орталыққа немесе 103 нөмірі бойынша жедел жәрдем қызметіне хабарласулары тиіс. Италия, Еуропада коронавирустың таралу ауқымы бойынша көш басында. Себепсіз үйден шығуға рұқсат жоқ, бүтін бір ел қазір карантинде. Бірақ жайдары жүзі итальяндықтар мойымақ емес, керісінше балкон террасаларына шығып жаппай әндетіп жатыр. Оны қойшы, өзіміздің Қазақстанда коронавирусты кет деп қуып әнге басуда. Желде бірер күн шыққан бұл видео бүгінде хит шыны керек. Ән қазіргі мәземе сахуалда таза оның бір жұтымыз яқты. Я, дер таса қауіпті, я, ол бізге де жетті. Бірақ қара бұлт үйіріп паникаға берілгеннен де пайда шамалы. Президентпен бірге жергілікті қоғам белсенділері де жұртты сабырлыққа шақырып жатыр. Ал сабыр түбі сары алтын. Ол бізге сынақ. Бұл сынақты біз енді
абыроймен өткізу керек. Врачтарға сену керек, өзімізді сақтайық, балапандарымызды сақтайық, үлкен кісілерді сақтайық, енді дәрігерлерді тыңдасақ, бәрі де жақсы болады. Жақсы сөз жарымырыз, әнмен бірге мұндай позитивті ойлардың да санаға майдай жағатыны сөзсіз. Осы орайда мынаны түсіну керек, билік шектеулерді ермек үшін емес, бұқараның қауіпсіздігі үшін қабылдап отыр. Оларға әр адам құлақ асса, індеттің таралу географиясы кеңеймейді. Үйде болу және де көшеде көпшілік орындарға жиі шықпау, тек қана мемлекеттік сайттардан ғана жарияланған ақпараттарға қарау, сену, қалған ақпараттардың көп жалған болып шығады, сондықтан да ондай нәрсе көп сене бермеуге шақырамыз. Белсенді Замат Әл-Фараби Мыңбайдың айтуынша қалыптасқан жағдайды әсіресе жастар қауымына неге пайдаға жаратпасқа? Бос уақыттарыңызды тиімді пайдаланып, кітап оқып, үйде отыруларыңызға өте бір қолайлы жағдай деп есептеймін. Сабырлықты діннен іздеген жерлестерімізді көп індеттен аман шықпаққа құлшылық етуге, бес уақыт намазын оқуға келген мұсылмандарға мешіттеріміздің есігі ашық, алайда шектеулер Алланың жердегі үйлерінде айналып өтпеді. Жұма намазын жамағат болып оқуға уақытша тыйым салынған. Келіп намаздан оқуға болам десе өз еркілерінде, бірақ жамағат болып намаз оқылмайды. Енді кезекте мешіттің ішіміздегі, қасымыздағы ашылған асханаларда құдай астар, дұғалар, қырқы, жетісі, тағы да басқа сондай жабдықтар жалпы өзіміздің мешітімізде жасалмайды, өткізілмейді. Ал қалған басқа Құран оқыту, басқа да рәсімдер өтіп жатып. Отандастарымызға 30 күн бойы тыйымдарға толы қағидаларға сүйеніп күн көруі тура келеді. Бірақ вирус шегінбесе, кешегі күні жарияланған төтенше жағдайдың ұзаруы әбден мүмкін. Тек аласапыран індетті ойлап қабақ шыта бермей, ара арасында көңіл көтеріп, күліп қоюды да ұмытпаңыз. Өңірде азық-түлік қоры жеткілікті, бірақ үрейге бой алдырып түрліккен жұрт бізде де кездесті. Елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырған алғашқы жағдай тіркелгенде солтүстік қазақстандықтар да дүкендерге ағылды. Тұрғындар сөрелердегі ұн, қант, макарон, күріш пен сұйық майды тып-типыл етті. Бұл шаһардағы ірі сауда желілерінің біріндегі көрініс. Я хотел килограмм сахара купить. Его тоже, кажется, нет. Баға шарықтайды деп ойлады ма, әлде жетпей қалады деп үрейленді ме? Әйтеуір жерлестеріміз сағаттап кезекте тұрып, бір айлық қор жасап алды. Әлеуметтік желілердегі аласапыран да бітер емес. Сөйтсек оны пысықайлар қолдан істейді екен. Сөрелерді босатып, фотоға түсіріп, мессенджерлерге таратады. Суретті көргендер байбалам салып, дүкендерге жүгіреді. Барлығы бірдей емес әрине. Сабырлық сақтағандардың арасында Динара Түсігірбаева бар. Қала тұрғыны күнделікті бағытына сай коммуналдық базарға келеді. Азық-түлікті тек қажеттілік туындағанда ғана алады. Бастысы тауар тапшылығын кездестірмедім дейді ол. Күн сайын азық-түлік алу үшін осы магазинге келемін, осы дүкенге. Мұнда бағалары әлі өскен жоқ, бұрынғы қалпында. Осынан азық-түлігімді алып тұрамын, күн сайын нанға келемін, жұмыртқаламын. Басқа да азық-түліктер бар, осында бәрі жеткілікті. Алаңдауға шынымен де себеп жоқ. Тұрғындар босатып кеткен сөрелер қазір азық-түлікке лық толы. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құны бір тиынға да көтерілмеді. Себебі бағаны тұрақтандыру қорына 2019 жылы қажетті тауарлар жоспарға сай тонналап сатып алынған. Өнімдер қоймаларда сақтаулы тұр. Дәл осы нысандардан азық-түлік сауда орындарына жөнелтіледі. Енді көкөністер мен жарманың көлеміне тоқталар болсақ. 189 тонн сахара песка. Қазір бағаны тұрақтандыру орында қанттың 189, картоптың 360, пияздың 115 тоннасы бар. Тағы 85 тонна сәбіз, 15 тонна қырыққабат сақтаулы. Үреге боялдырған жұртшылық әуелде жармаларға бас салған көрінеді. Қазір қоймада күріштің тек 34 тоннасы қалған. Сондықтан солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қарақұмық пен күріштің бір вагонына, яғни 68 тоннасына тапсырыс беріпті. Тағы алдағы уақытта 100 тонна қырыққабатта жеткізіледі. Өнімдердің бұл көлемі келесі орақ науқанына дейін жеткілікті болмақ. Азық-түліктердің барлығы қолайлы бағамен саудалануда. Картоптың келесі 65, пияз 70, ал сәбіз 80 теңге тұрады. Жармалардың да құны ойға қонымды. Қарақұмық мұқты 170, ал күрішті 300-ге алуға болады. Бірінші санаттағы жұмыртқаның ондығы үшінде 240 теңгеге шығындаласыз. Келесі сұрақ, төмен бағамен сапалы өнімді қайдан алуға болады? Поставка идет на все. Азық-түліктерді біз Семейный, Северный супермаркеттеріне, Достық мол, Айсберг, Сокол дүкендеріне жеткіземіз. Сонымен қатар өнімдерді тұрақтандыру қорының 5 нүктесінде сатамыз. Аталған орындар Тайга, Океан, Корона, Дария мен коммуналдық базарда орналасқан. Айта кету қажет, тұрғындардың бір бөлігі баға өсті деп шағымдануда. Бұл ретте тұрақтандыру қоры тек әлеуметтік маңызы бар азық-түлік құнын шарықтатпауға септесетінін ескеру керек.
Коронавирус айналасындағы ажиотаждың салдары сол медициналық маскалар мен антисептиктер қол жетімсіз дүниеге айналды. Есть абсолютно спокойный, нормальный способ сделать многоразовые маски. Мы раньше шили. Ательелер көп күттірмет, қазір мұндағы жұмыс қызу, мамандар әдеттегідей көзің жауыналатын ұзын көйлі костюммен белдемше тігіп жатқан жоқ. Екі күн бұрын шеберлер барлық киімдерді қойып, сұраныстағы нөмір бірінші тауарды әзірлеуге кіріскен. Күнні тігіншілер бетперденің ондаған данасын дайындайды екен. Қорғаныс құралының ең қарапайым түрін әзірлеуге кемінде 15 минут уақыт қажет. Шеберлер тігетін маскалардың дені 3 қабатта, ішінде қалтасы бар. Ол антисептикпен өңделген матаны салу үшін қарастырылған. Мұндай сапалы бетперденің біреуін алып, тек ішіндегі материалын ауыстырып тұруға болады екен. Сәйкесінше сұраныс та дәл осы маскаға өте жоғары. Бағасы 600 теңге, ал балаларға арналғаны 400-ден саудалануда. Процесс изготовления масок. Маскаларды тігу оп-оңай. Қағаздан үлгісін жасап алдық. Оны матаға қойып, қажетті пішінін қырқып аламыз. Кейін материалды жуғанда отырып қалмас үшін ыстық бумен өңдейміз. Содан соң бетпердені тігуге кірісеміз. Бұл ретте тігіншілер фантазияларында іске қосқан жұмыс істейтін жандарға бетперделердің қара, қоңыр, сұр түстері бар. Ал сән қойлар үшін шеберлер масканы бұршақ түсті материалмен қаптайды екен. Ұлдарға доптың, ал қыздарға жүректің суреті бар мата қолданылады. Бірі тапсырысты пальтоларына, енді бірі спорттық киімдеріне байланысты жасауда дейді шеберлер. Бір сөзбен айтқанда, тұрғындар қорғаныс құралын өздерінің луктарына сай етіп таңдауда. Біз бетперденің көлеміне байланысты үш түрін әзірлейміз. Ер адамдарға, әйелдер мен балаларға арналғандары бар. Балғындарға масканы гипоаллергенді матадан тігеміз. Жалпы іске тек табиғи, таза, әрі демалуға мүмкіндік беретін материалдарды қолданамыз. Екі күн бұрынғана жарнама жасап едік. Қазір күнне бірнеше кәсіпорыннан хабарласады. Олар мамандарына арнап бетперделерге тапсырыс беріп жатыр. Үш қабатты, ішінде қалтасы бар бетперде осылайша 30 минуттың ішінде дайын болады. Ендігі сұрақ ақалаттыларға. Мұндай бетпердені қанша сағаттағы оны қалайша өңдеу қажет. Сираем, гладим, одеваем. Значит, раньше медицинские работники все шили себе маски. Через 2 часа их меняли. Медициналық бетперделердің жайы біртіндеп шешіліп жатса, антисептиктер тапшылығын жоюды жергілікті Радуга серіктестігінің сабын фабрикасы қолға алыпты. Қазір сұйық сабын шығарылатын цехте зарарсыздандырғыш сұйықтық өндіріліп жатыр. Производство используется спиртовые жидкости. Антисептикті спирт, глицерин мен перекись водорода, яғни сутегінің асқын тотығынан жасаймыз. Біріншісі микробтардан тазартуға арналған. Екіншісі қолымызды көзге көрінбейтін қорғану қабатымен жабады. Ал сутегінің асқын тотығы осы екі препаратты өзара байланыстыру үшін керек. Белгілі бір пропорцияға бөліп, осы үшеуін 2-3 сағаттай араластырамыз. Кейін қажетті сараптама жасаймыз. Егер нәтижеге көңіліміз толса, бөтелкелерге құямыз. Дезинфекциялық сұйықтықтың алғашқы легі әзір болды. Күнне өндіріс ошағы 1 тоннадай тауар дайындамақ, ал 1 айлық меже 30 тонна. Антисептиктер бүгін ертең сатылымға шығады. Ол тек дәріханаларда емес, дүкендер мен базарларда да саудаланбақ. Өнім құйылатын ең кішкентай ыдыстың көлемі 250 миллилитр, ал бірден молырақ аламын дейтіндер үшін 5 литрлік бөтелкеде шығару жоспарлануда. Дәріханалардағы аласапыранға байланысты антисептикті әзірлеуге қажет дүниелердің құны күннен күнге өсуде дейді компания басшысы. Логистика проблемасы тағы бар. Соған қарамастан Радуганың дезинфекциялық сұйықтығы барынша қолайлы бағамен саудаланбақ. Әзірге өндіріс ошағы тауардың құнын нақты белгілемепті, десе де қалта қақпайды деп сендіруде. Кәсіпорын антисептик шығарумен тоқтап қалмақ емес, тұтынушылар тарапынан сұраныс диспенсерлерге де жоғары. Серіктестік құрылғының алғашқы сынамалық үлгісін жасапты. Енді оны жетілдіріп саудаға шығармақ ниетте. Себебі диспенсерлерді алдағы уақытта әрбір мекемемен қоғамдық көліктерге орнату жоспарлануда. Петропавлда жолаушы тасымалмен айналысатын әрбір автобус дезинфекциялануда. Юрий Зайцев 15 жылдан астам автобус жүргізеді. Азамат тізгіндеген қоғамдық көлік тиісті дезинфекциялау құралдарымен зарарсыздандырылып тұрыпты. Алайда мұндай шаралар рейс сайын емес, айына тек бір рет жүргізілген екен. Оның өзінде шаруаны арнайы мамандар атқарған көрінеді. Ал соңғы өзгерістерге сай автобустың ішін енді ол өзі сүртеді. Нам выдали специальные тряпочки. Бізге дезинфекциялау жұмыстарына қажетті мата мен қоспа берілді. Оны суға езіп, барлық тұтқаларды сүртеміз. Бұл іс бар жоғы 2-3 минут уақытты қажет етеді. Ал кешке көлікті гаражға келгенде автобус 100% зарарсыздандырылады.
Күн сайын жолаушы тасымалымен шахардағы 230-дан аса қоғамдық көлік айналысады. Олардың барлығы бүгінде талапқа сай зарарсыздандыру шараларынан өтеді. Имеются для этого специальные средства. Қазір қолымызда мамандармен ұсынылған арнайы жуы құралы бар. Біз 7 дәріні 10 литр суға еземіз. Жүргізушілердің жұмысына қажетті қолғапта береміз. Барлық шаруа тиянақты атқарылуда. Атқарылып жатқан шаруаға жолаушылардың көңілі толуда, олар іске оң бағаларын беріп жатыр. Начинают автобусы обрабатывать. Автобустардың іші жолатын болыпты. Менің ойымша бұл дұрыс бастама. Қазір қауіпті дерт біздің елімізде де тіркелді. Сақтансаң сақтармын демекші, барлық зарарсыздандыру шараларын жүргізу қажет. Дезинфекция аялдамаларда да жүргізіліп жатыр. Бүгінде облыс орталығында олардың саны 450-ден асады. Павильондардың 350-дейі сағаттанғы 10-нан кешкі 5-ке дейін зарарсыздандырылады екен. Тазалау шарасы күніне 2 мәрте ұйымдастырылады. Сауда, тамақтану, қызмет көрсету орындарымен қоғамдық көліктерді дезинфекциялау одан бетер күшейтілді. Қоғамдық жерлердің бәрінде санитайзерлер орнатылып, адамдар мұндай нысандарға тек маска тағып қана кірулері тиіс. Өйтпесе рұқсат жоқ. Бұл туралы облыс әкімі жедел әрекет ету штабының онлайн отырысында айтты. Оның сөзінше, нысандардың маңайы тәулігіне кем дегенде бір рет зарарсыздандырылып, көзге ілінетін орындарға қауіпсіздік шаралары жазылған плакаттар ілінуі тиіс. Коронавирусқа байланысты жарияланған төтенше жағдай режим аясында облыстағы пойыз және автобус қатынауы шектелді. Қазірдің өзінде теміржол вокзалы мен сапаржайда бірқатар рейстер тоқтатылған. Ал Елорда мен Алматының карантинге жабылуына байланысты наурыздың 22-сінен бастап бұл қос мегаполиске бірде бір көлік қатынамайды. Бұл қалаларға кіріп шығуға тыйым салынған. Небәрі 2,5 ай ішінде облыс полицейлері синтетикалық есірткі саудаланып келген 12 бірдей сайт пен 2 интернет дүкенді анықтап боғаттаған. Қауіпті парақшалардың сілтемелері үйлердің қабырғаларында, қоршаулар мен гараждарда граффити жазбалары арқылы жарнамаланып отырған. Ең сорақысы елткіш саудагерлері бұл іске, яғни адрестерді жазуға жас қыз жігіттерді тартқан. Жұмыс үшін оларға алдымен ақша, кейін есірткі дозаларын беріп есеп айырысып отырған. Айта кеткен жөн, қаңтардан бастап мұндай жазба қалдырғандарға қатысты жаза қатаңдатылды. Олар енді 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қызыл су келе қалса, өңір бойынша 1,5 орындық 300-ден астам эвакуациялық қосын дайын тұр. Есіл арнасынан асып, үйлерді су басу қаупі туындаған жағдайда тұрғындар осы пункттерге көшіріледі. Мұнда дәрі-дәрмек, азық-түлік төсек орын мен тұрмысқа қажетті дүниелердің бәрі бар. Төрт түлікті қауіпсіз жерге көшіріледі. Бүгінде облыс аумағына 200 000 жануарға арналып 86 орын әзірленген.